Сәлем, достар! Сіздермен бірге кезекті сұрақ жауап айтары және оның жүргізушісімен Дина Төлеубекова. Олай болса, біз бастаймыз. Алғашқы мақсат есімді аккаунт қолданушынан келген сауал. Сәлеметсіздерме, Алматыдағы әскери институтты әскери журналистика мамандығы ашылғаны рас па деп сұрапты. Сәлеметсізбе, Алматы қаласындағы радиоэлектроника және байланыс әскери инженерлік институтында биылғы жылы алғаш рет әскери істегі журналистика және қоғам мен байланыс мамандығы бойынша курсанттарды оқуға қабылдайтын болады. Білім ордасына құжаттарды қабылдау 10 маусымға дейін жүргізіледі. Кейін кандидаттар кәсіби психологиялық іріктеуден, түпкілікті медициналық куәландырудан, дене дайындығын тексеруден және конкурстық іріктеуден өтетін болады. Осы салада білім алуға ниет білдірген жастарға сәттілік тілейміз. Келесі Қуаныш Байбазаров есімді аккаунт қолданушынан келген сауал. Сәлеметсіздер ме? Сіздердің заңгерлеріңізден кеңес алуға болады ма деп сұрапты. Әрбір гарнизондағы әскери бөлімдерде заң саласының мамандары қызмет атқарады. Оларға қабылдануға жазылып, қажетті ақпараттарыңызды ала аласыз. Келесі Мадияр Аниас есімді аккаунт қолданушынан келген сауал. Мен Семей қаласында әскери қызметтемін. Отбасы банкінен Семей қаласынан бағдарламамен баспана алған. Енді мен Астана қаласына қызметімен ауыссам, қай қаланың тұрғын үй төлемі төленеді деп сұрапты. Тұрғын үй қатынастары туралы Қазақстан Республикасының заңына сәйкес, әскери қызметші басқа гарнизонға қызметін ауыстырғанымен, ипотекалық бағдарламалық арқылы қай гарнизоннан тұрғын үй рәсімдеді, сол жақтан бірыңғай төлем ақысы төленетін болады. Яғни сіз Астана қаласына қызметіңізді ауыстырғаныңызда да, Семей қаласына үй алғандықтан сол жақты мөлшерімен бірыңғай тұрғын үй төлемақысы төленетін болады. Бүгінге осы қызықтырған сауалдарыңызды Қорғаныс министрлігінің әлеуметтік желілеріне жолдасаңыздар болады. Сұрақ сізден, жауап бізден. Келесі аптада кездескенше, аман сау болыңыздар.